Қуандық Бишімбаевтың кезінде шу шыққан Қызылордадағы шыны зауыты тағы да дауға қалды. Өйткені атышулы кәсіпорын кіреберісіне қытайша бір сөздер жазып қойыпты. Бәрі қытайша жазылып тұр, қытайлар. Бәрі қытайша, бір орысша, бір қазақша мемлекеттік жазу жоқ. Халық зауыт ішіндегі қызыл әріппен баттастыра жазылған сөздердің қазақша емес, қытайша болғанын ашуланған. Ал тапсырыс берушілер экс-министр Бишімбаев 10 жылға сотталып кеткен соң зауыттың ендігі жұмысын Қытайдың ірі компаниясына беріпті. Сол компанияның басшысы жақында зауытқа келетін болғандықтан осындағы құрылысшы Қытай азаматтарының қош келдіңде бастығын күтіп аларда жазғаны деп отыр. Бірақ бұл жазулар көп тұрмай басшылар кеткеннен кейін бірден өшіріліпті. Олар сол жазуды іліп, қош келдіңіздер, шыны зауыты деп қытайша жазылған. Ол қытайлар ол ағылшынша түсінбейді, қазақша орысша түсінбейді. Іліп қойды, келді, олардың өздерінің фотографтары бар, түсті фотоға. Содан кейін кетті, кеткеннен кейін қайтадан алып тастады.